Павлодардың машина жасау зауыты өндіріс қарқынын арттырып отыр. Қазақстанның өнімді шетке шығаратын 30 ірі кәсіпорындарының қатарына енетін зауыт немістің Тессенгрупп компаниясымен әріптестік орнатқан. Конвейерлерді дайындауға жасалған келісім кәсіпорынды өнім шығарудың жаңа сатысына көтермек. Қазір машина жасау зауыты өндірістік жабдықтарды жаңарту жұмыстарына кірісті. Өнім түрлерін көбейтіп, сапаның салмағына жіті назар аударылуда. Павлодардың машина жасау зауыты түрлі технологиялық маңыздағы алып жүк көтеретін крандар жасауға мамандандырылған. Отандық өнім Қазақстанның барлық аймақтарымен жақын шетелге шығарылады. Зауыттың стратегиялық әріптесі Ресейдің ірі кәсіпорындары. Особенно у нас хорошо покупают. Біздің өнімді әсіресе Ресей тарапы жақсы алады. Мәселен, Челябинск құбыр шығару зауыты, Уральск жаңа құбыр зауыты. Бұдан бөлік біз кранды Норильский никель және ірі халықаралық тапсырыс беруші КАЭБП компаниясына жөнелттік. Жалпы салмағы 20 тонналық жүк көтеретін кран минус 60 градуста жұмыс істей береді. Кәсіпорынның қуаттылығы ең ауыр 140 тоннаға дейін жүк көтере алатын крандарды шығаруға жетеді. Алып машиналарды жасауға жаңа технологиялар мен жетілдірілген конструкциялар қолданылады. Әрбір жаңа агрегаттың сапасы озық технологиялардың көмегімен сынақтан өтеді. Металдың беріктігін тексереміз. Мына жерде кері температурада металдың қасиетімен жұмысын тексеретін камера бар. Біз минус 40 градусқа төтеп бере алатын бөлшектер шығарамыз. Сондықтан оларды осы жерде тексереміз. Биылдан бастап зауыттың қолданыстағы жабдықтары ауыстырылып жатыр. Өнімділік 2020 бағдарламасына сай жуырда заманауи токарлық құрылғылар жаңартылды. Бұдан өндіріс қарқыны арта түскен. Станоктар модернизациядан өткен, толығымен автоматты жүйеде жұмыс істейді. Бағдарламалар жазылады. Еңбек өнімділігі екі есеге өсті. Жаңа құрылғының ескісімен арасы жермен көктей. Бөлшектер дәлдікпен кесіліп. Бағдарламаны жазып, бірден оның үлгісін жасап шығуға болады. Кәсіпорын өнім шығарудың тағы бір сатысына көтерілді. Бұл өз кезегінде жаңа нарыққа шығуға жол ашып отыр. Серьезный контракт. Бүгін күні бізде ірі келісімдер жасалып жатыр. Солардың бірі немістің конвейер тұғырларын дайындайтын Теннис Групп компаниясы. Болашақта Теңіз Шевройл компаниясымен келісімге отыру үшін жұмыс жүргізіп жатырмыз. Тағы бірқатар кәсіпорындармен белсенді жұмыс істеп келеміз. Кәсіпорынды орнаған тұрақтылықтың арқасында экспортқа шығатын өнім көлемі артқан. Қазірдің өзінде оның ауқымы барлық шығарылатын өнімнің 30% жақындады. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Меницкий, Павлодар.